14 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Армысыздар, қадірлі көрермендер. Эфирде Жамбыл облысы әкімдігі денсаулық сақтау басқармасының ұлт саулығы хабары. Елімізде ақпан айының 24-нен наурыз айының 24-не дейінгі аралықта дүниежүзілік туберкулезбен күрес күніне орайластырылған туберкулездің алдын алуға арналған айлық өтуде. Туберкулез адам ағзасына туберкулез таяқшаларының енуінен пайда болатын жұқпалы ауру. Оған тырнақтан басқа барлық дене мүшелері шалдығады. Оның пайда болуының негізгі факторлары әлеуметтік жағдайдың төмендеуі, экология, дұрыс тамақтанбау, иммунитеттің әлсіреуі, суық тию, стресс, науқас адамдармен қарым-қатынаста болу. Биыл дүниежүзілік туберкулезге қарсы күрес күні туберкулезбен күреске инвестиция салыңыз, өмірге араша болыңыз деген ұранмен өтуде. Біз бүгінгі хабарымызда туберкулез ауруы және оның алдын алуға болатын әңгіме туралы тақырыпта көтермекшіміз. Студия қонақтарымен таныс болыңыздар. Олар Жамбыл облыстық фтизиопульмонология орталығы бас дәрігерінің орынбасары Жапарова Ләззат Мелісқызы, фтизиатр дәрігер Тлиншиева Гүлдана Рәпілбекқызы, облыстың штаттан тыс фтизиопедиатры Бекпенбетова Ақтолқын Сүйіндікқызы және осы орталықтың хирургия бөлімінің хирург дәрігері Әлиев Ерназ Уәлиханұлы. Қош келдіңіздер. Ләззат Мелісқызы, алдымен сұрақты өзіңізден бастасақ, жалпы мына соңғы 10 жыл ішінде Жамбыл облысында туберкулез ауруы мен аурушаңдылық туралы айтып берсеңіз. Жамбыл облысында туберкулез бойынша эпидемиологиялық ахуалды жақсарту мақсатында көптеген жұмыстар атқарылуда. Соңғы 10 жыл ішінде аурушаңдық көрсеткіші Жамбыл облысы бойынша 2-3 есе төмендеді. Мысалы, 100 мың тұрғынға шаққанда 2011 жылы 78.4% болса, 2021 жылы 37.4%-ға төмендеді. Яғни, туберкулездің жаңа жағдайымен тіркелгендер саны 864 адамнан 428 адамға азайды. Ал енді өлім көрсеткішіне келетін болсақ, ол 4-4 есеге азайды. Яғни 11 жылы 6-6 болса, 21 жылы 1-5%-ға төмендеді. Туберкулезден қайтыс болғандардың санына келсек, 88-ден 17 адамға азайды. Азайды. Яғни өткен жылдармен салыстырғанда кәдімгідей азайғандық бар ғой, төмендегі фактілер бар деп айтқымыз келеді. Ләззат Мелісқызы, жалпы осы туберкулезбен ауырған науқастарға әлеуметтік көмек деген беріледі. Осы әлеуметтік көмек түрлері туралы әңгімелеп берсеңіз. Енді әлеуметтік көмек жылдан жылға, мысалы, туберкулезбен ауырған науқастарға көлемі өсіп жатыр. 2019 жылы 119.309 теңге болса, 20 жылы 130.680, 21 жылы 174.371-ға игерілді. Ай сайын орта есеппен 420 науқас әлеуметтік көмек алады. Мысалы, науқас 8 ай мен 18 ай аралығында емделетін болса, ай сайын жалпы есеппен 30 мыңнан ай сайын ем алып жатқан кезде ақшалай көмек алып отырады. Алынады, бірақ дегенмен туберкулезге қарсы күресте, яғни оны емдеуге арналатын барлық дәрі-дәрмектер, жалпы медициналық қызмет түрі тегін ғой? Әрине, ол да барлық медициналық қызмет түрі, дәрі-дәрмек барлығы тегін, тексерістер де тегін өткізіледі. Бұл социальный помощь дейді, әлеуметтік көмекті жағы сайбез арқылы өздерінің шоттарына түсіп отырады. Одан басқа, бұл көмектен басқа, біздің өкіметтік емес организациямыз бар, облыс көлеміндегі ем алып жатқан науқастарға ай-мамай 5000 теңгеден беріп отырады. Ол жағы жол күре болып, жолға төленетін ақша болып есептелінеді. Елде орындарына келіп кету үшін? Келіп кету үшін, жолға төленетін ақша болып есептелінеді. Өте жақсы. Енді осы науқастарды емдеу түрлері айтып берсеңіз. Осы науқастарды емдеу түрлері 2015 жылдан бастап амбулаториялық емдеу түрі бар және стационарлық емдеу түрі бар. Амбулаториялық емдеу түрі туберкулездің микобактериясын бөлмейтін науқастарды, яғни
минус науқастарды, микроскопиялар минус болған науқастарды біз амбулаториялық түрде емдейміз. Ол бірінші күннен емді өзінің үйінің жанындағы поликлиникадан, емханадан тегін ем алады. Ал микобактерия туберкулезін бөлетін науқастарды, оларды біз жағы ауруханаға жатқызып, қақырығының тазарғанына дейін, 2 ай болама, 3 ай болама, 1 ай болама, ауруханада қақырығы тазарғанын кейін барып, амбулаториялық емге жібереміз. Рахмет, көп-көп рахмет. Хабарымызды бейнероликпен жалғастырсақ. Туберкулез ауа тамшылары арқылы жұғатын және ағзаға туберкулез бактериялары түскенде дамитын созылмалы жұқпалы ауру, қоздырғышы қуықтаяқшалары. Сыртқы ортадағы микробактериялар жарты жылға дейін айналға қауіпті болып саналады. Ол әңгімелесу, жөтелу, түшкіру кезінде ауа тамшылары арқылы жұғады. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша әлемде жыл сайын шамамен алғанда 9 миллионға жуық адам туберкулезге шалдықса, 2 миллион адам осы аурудан көз жұмады екен. Туберкулез белгілері – тоқтаусыз жөтелу, кейде қан аралас қақырық түсу, кейде кеуде қуысының ауруы, өз-өзін жайсыз сезіну, салмақ жоғалту, қалшылдаусында белгілер байқалады. Мұндай жағдайда міндетті түрде емханаға барып тексеруден өту қажет. Жаңа туған нәрестелерге перзентханадан шықпай тұрып, туберкулезге қарсы екпе егіледі. Перзентханада егілген туберкулезге қарсы екпе адамды ұзақ уақыт бойы осы аурудан қорғайды. Бірақ 7 және 14 жаста вакцина тағы салынады. Мұны қайталап егу деп атайды. Манту вакцина емес, ол адамның туберкулез ауруын жұқтырған-жұқтырмаған анықтау әдісі ғана. Сондықтан одан қорқудың қажеті жоқ. Жалпы бұл балаларға қолданылатын әдіс. Ал ересектер жыл сайын флюорографиялық тексеруден өтіп тұруы керек. Ең бастысы, туберкулез жазылатын ауру және оның алдын алуға болады. Шықтырған күннің өзінде дергезінде дұрыс емделсе, пациенттің құлан таза айығып кетуге мүмкіндігі бар. Ол үшін медицина қызметкерлері ғана емес, әр адам өз денсаулығына жауапкершілікпен қарап, өзін-өзі күтуі қажет. Хабарымыз жалғастырамыз. Гүлдана Рафилбекқызы, қазір мына бейнероликтерден көріп отырғандай, жалпы бұл туберкулез ауруын анықтау жолдары туралы айттық. Енді осы ерек-теректер арасында оны емдеу туралы айтып берсеңіз, физиатр дәрігер ретінде. Бізде стандартты схема арқылы емделеді туберкулез ауруы. Оның ұзақтығына байланысты 6 айдан 20 айға дейін емдейміз. Егер сезімтал, бізде стандартты 4 препарат бар, бұрыннан келатқан, соның ішінде рифампицин деген дәріге сезімтал болатын болса, онда оның емі 6 айдан 8 айға дейін жалғасады. А егер сол рифампицин препаратына төзімді түрі болатын болса, онда 20 айға дейін емдейміз. Тегін емделеді. Яғни осы емдеуге қажетті, фтизиопульмонология және хирургия орталығында қажетті тиімді медициналық құрал жабдықтар, дәрі-дәрмектер қоры барлығы бар ғой. Бар, жеткілікті. Гүлнар Бүлінқызы, биыл мына айлық өтіп жатқанын айтып жатырмыз. Осы айлықтың арасында қандай жұмыстар атқарылуда? Туберкулезбен қарсы күресу айлығы бізде 24-ші ақпаннан бері басталып кетті облысымызда. Әр жоғары оқу орындарында, колледждерде, мектептерде, балабақшаларда қазіргі таңда жұмыстар жүргізіліп жатыр. Ол ашық есік күндері өтіліп жатыр. Емханаларда да ашық есік күндері өтіліп жатыр. Барлық емханаларда үлкен сауда орталықтарында, соң акиматтарда жаңа бейнероликтер туберкулез жайлы көрсетіліп жатыр. Қоғамдық орындарда адамдар көп жиналатын жерлер бар. Алдын алу туралы бейнероликтер, ақпараттық жұмыстар жүргізіліп жатыр. Осы, яғни бұл халыққа, яғни ақпараттық насихаттар жұмысы дегеніміз, бұл халыққа аурудың алдын алу туралы айтып түсіндіру деген сөз емес пе? Осы дәрігер ретінде айтыңызшы, осы аурудың алдын алу үшін не істеу керек? Алдын алу үшін салауатты өмір салтын ұстану керек. Яғни таза ауада көп жүру керек, үйді жиі желдетіп тұру керек, мас күнемдіктен, шылым шегуден бас тарту керек. Уақытылы тамақтанып, уақытылы демалу керек адамды. Және жыл сайын флюорографиялық тексерістен өтіп тұру керек. Алдын алудың бір түрі. Олай болса кезекті тақырыпқа сай дайындалған бейнероликпен жалғастырамыз. Туберкулез – қауіпті инфекциялық ауру.
әр адамның ағзасында туберкулез таяқшасы қоздыратын бактерия болады. Бұл дертпен әрбір адам ауыруы мүмкін. Қатты күйзеліс кезінде немесе суық тигенде және иммунитеттің төмендеуінен бактерия қозады. Бұл жағдайда тек өзіңе ғана сенген абзал. Өзіңізді және жақындарыңызды қауіпті аурудан сақтаңыздар. Хабарымыз жалғастырайық. Ақтолқын Сүйіндікқызы, қазір біз ересектер арасында аурудың алдын алу, жалпы емдеу түрлері айттық. Енді өзіңіз балалар арасында осы ауруды емдеу, алдын алу жолдары туралы айтсаңыз. Балалар арасында ауруды алдын алу жолдары негізгі арнайы және арнайы емес деп бөлінеді. Арнайы емес жолдарына бұл жаңағы айтып өткенде дұрыс тамақтану, салауатты өмір салтын ұстану, спортпен шұғылдану болатын болса, арнайы жолына бұл екпе егу, туберкулезге қарсы және химия профилактика жолдары болып табылады. Екпені жаңағы бейне роликте көрсетіп айтқандай, нәресте туылғаннан кейін босану бөлімдерінде 2-3 күндері салынады. Одан кейін бала 6 жасқа жеткен кезде қайта егу жүргізіледі. Бұл дегеніміз баланың туберкулезге қарсы иммунитеті тұрақты түрде жұмыс істеуіне септігін тигізеді. Ал химия профилактика дегеніміз бұл туберкулездің алдын алудың негізгі жолы болып табылады. Қазіргі таңда балалар арасында осы туберкулез ошағындағы балдарға белсенді түрде жүргізілуде. Туберкулез таяқшасы жұққаннан кейін біз арнайы манту сынамасы арқылы тексереміз. Манту сынамасы жаңағы туберкулез таяқшасының бала организмге түскен түспегендігін анықтап береді бірінші кезекте. Екінші туберкулез ауруының бар жоқтығын анықтап береді. Үшінші жаңағы қайта егу және егу алдында іріктеу үшін қолданылады. Осы химия профилактика өте маңызды болып табылады, себебі баланың организмі ерекшелігіне байланысты иммундық жүйе толық қалыптаспаған балалардың арасында осы жаңағы манту және аллерген туберкулезді рекомбинантты сынама арқылы біз анықтап балдардың арасында химия профилактика тағайындаймыз. Ол жаңағы химия профилактикалық әдіс препаратқа байланысты схема бойынша тағайындылады. Ақтолқын Сүйіндікқызы, жалпы балаларда кездесетін аурудың клиникалық белгілерінің ересектердегі клиникалық белгілерінің екеуінің арасында айырмашылығы бар ма? Балалар арасындағы баланың жасы неғұрлым жас болған сайын өте қауіпті болып табылады туберкулез таяқшасы жұққан жағдайда. Мысалға, емшек жасындағы балалар егер туберкулез ауырымен ауырып қалған жағдайда, ол туберкулездің асқынған түрі, яғни туберкулездің менингит, туберкулездің жайылған түрі кездесуі мүмкін. Бұл жаңағы туберкулездің ауыр клиникалық түрі болып есептелінеді. Ал туберкулез таяқшасы жұққаннан кейін мектеп жасындағы балаларда жұққан сәтте негізінде баланың тәбетінің нашарлауы, ұйқысыздық, мазасыздану, одан кейін жаңағы оқуға деген жаңағы зауқы соқпай сондай клиникалық белгілері мүмкін. Бұл клиника жаңағы туберкулез таяқшасын жұққан жағдайда. Ал туберкулездің клиникалық белгілері басталады, бұл өзі туберкулез дертіне шалдыққан жағдайда. Көбінесе балалардың арасында туберкулездің біріншілік түрі кездеседі. Ол кезде жаңағы аурудың сатысына байланысты клиникалық белгісі. Жаңағы салмақ жоғалту, одан кейін осы ересектерде кездесетін клиникалық белгілерінің бірі жаңағы 2 аптадан аса жөтел, одан кейін кеуде тұсындағы ауырсыну белгілері, терлегіштік және дене қызуының жоғарылауы осы клиникалық белгілер тән болып табылады. Ақтолқын Сүйіндікқызы, жалпы осы балалар бұл аурумен ауырмау үшін не істеу керек? Ата-аналар неден сақтандыру керек баланы? Қалай осы аурудан ауырмау үшін жалпы алдын алу жұмыстарын жасау керек? Жалпы алдын алу жұмыстары біздің елімізде бір жүйеде жоспар бойынша жүргізіледі. Балалардың арасында туберкулезді ерте анықтау бұл манту сынамасы жоспар бойынша 14 жасқа дейін жүргізіледі. Сол манту сынамасына учаскелік мейірбикелер шақырады. Сол кезде бізде кездесетін жағдайлар, жаңағы ата-аналар бастарту жағдайлары кездесіп жатады. Бұл жаңағы екпе деп қорқады. Бұл негізі менің айтарым, бұл екпе емес, туберкулезді анықтаудың ең негізгі жолы болып табылады. Яғни манту сынамасына алып келу керек баланы. Яғни қауіп-қатер тобындағы өзіміздің іріктелген топ бар. Сол топ бойынша шақырылған кезде уақытылы тексерістен өтіп тұру керек.
Осы манту сынамасы жаңағы біздің айтып өткен химиопрофилактика, яғни профилактикалық емді тағайындауға негізгі жол болып табылады. Яғни баланың бойында туберкулез ауруы шалдыққанға дейін біз арнайы осы профилактикалық емді тағайындап туберкулезді болдырмауымыз керек. Яғни бала бойында аурудың болмау үшін алдын алуға болады. Алдын алуға жаңағы белсенді түрде осы профилактикалық емді тағайындауымыз керек, егер туберкулез таяқшасы жұққан жағдайда. Рахмет, көп рахмет. Ирина Зауалиханова, жалпы сіз хирург дәрігерсіз, Жамбыл облыстық фтизиопульмонология орталығының хирургия бөлімшесінің жұмыс туралы айтып берсеңіз. Бұл ауру көбінесе хирургиялық емді қажет етеді. Айта кететін жағдай, хирургиялық емді осы біз дәрілерді беріп атқан кезде өкпе қуысы жабылмаса, сол кезде жаңағы науқастарға хирургиялық ота көмектерін жасаймыз. Хирургия Жамбыл облыстық фтизиопульмонологияның хирургия бөлімі 55 төсекпен қамтылған, оның 35-і жаңа фтизиохирургиялық төсек болып табылады. Осы 35 төсекте науқастар жатып, жаңағыдай хирургиялық ота жұмыстары жасалынады. Хирургия бөлімшесінде бұл тек қана фтизиатриялық туберкулездік ауруларға емес, және де Жамбыл облысы бойынша таракальды өкпенің туберкулездан бөлек ауруларына хирургиялық көмек жасалынады. Қазіргі таңда айтып кететін болсақ, жаңа ләзмесін айтқандай, аурушаңдық төмендегендіктен ота жасауды қазіргі таңда төмендеп келатыр. Және де былтыр 2 жыл болды осы эпидемиологиялық ситуацияға байланысты, біздің жаңа фтизиохирургия бөлімшесі жабылып, жаңа коронавируспен эпидемиологиялық ситуациямен күрескеніне байланысты ота саны азайып та келатыр. Алдыңғы жылы айтып кететін болсақ, 160 ота жасалынатын болса, бір жылдың ішінде былтыр 117 ота жасалынды, оның 39-ы туберкулезге, туберкулезбен шалдыққан науқастарға жасалынған болып табылады. Және де айтып кететін болсақ, осы хирургия бөлімшесі барлық керек құрал жабдықтармен қамтылған, жыл сайын ол саймандар жаңартылып, және де жаңадан саймандар қосылып келе жатыр. Айтып кететін болсақ, таракоскопиялық стойкалар бар, олармен жаңағыдай аз инвазивті операциялар жасалынып, науқастың оңдануына, реабилитациясына аз уақыт кетеді. Сонда 2 стойкамыз бар, және де бронхоскопия жасалынады. Бізде былтыр видеобронхоскоп алынды, ол заманауи құрал жабдықтардың біреу деп айтысқа болады, және де жесткий бронхоскоп алынды. Бұл жесткий бронхоскоп алған себебі Жамбыл облысында бронхқа түскен бөлек заттарды бронхтан алып тастауға осы көмек көрсетуге байланысты осы жесткий бронхоскоп алынды. Яғни Жамбыл облыстық фтизиопульмонология орталығында ота жасауға қажетті барлық хирургиялық құрал-жабдықтар жеткілікті. Енді осындай дәрігер ретінде мен сізге мынандай сұрақ қойғым келіп отыр. Отадан кейінгі науқастың алдағы уақытта өмір сүруіне ота әсер етеді ме? Бұл өте терең сұрақ деп айтамын, өйткені егер бір өкпені толық алып тастаған жағдайда науқас сол кезде ғана инвалидность беріліп, сол кезде ғана өміріне әсер етуі мүмкін. Ал қалған жағдайда егер өкпенің бір бөлігі немесе резекция жасалынатын болса, бір сегмент алынатын болса, бұл жағдайда науқас толыққанды өзінің өмірін сүре алады. Толыққанды ары қарай, яғни жазылып кетуге мүмкіндік бар. Жалпы бұл ауру, бұл соншалықты әрине қауіпті жұқпалы ауру болғанымен, онымен жазылып кету ықтималдығы жоғары. Жамбыл облыстық фтизиопульмонологияда бұған қажетті медициналық құрал-жабдықтар түрі жеткілікті. Рахмет, жұмыстарыңызға табыстар тілейміз. Қазақстанда туберкулезді анықтау мен оның алдын алу, емдеу, дәрі-дәрмекпен қамтамасыз ету, тегін кепілдендірілген медициналық көмек пакетіне кіреді. Ең бастысы, туберкулез жазылатын ауру және оның алдын алуға болады. Жұқтырған күннің өзінде дер кезінде дұрыс емделсе, науқастың құлан таза айығып кетуге мүмкіндігі бар. Ол үшін медицина қызметкерлері ғана емес, әр адам өз денсаулығына жауапкершілікпен қарап, өзін өзі күтуі қажет. Сол себепті салауатты өмір салтын ұстанып, тиімді тамақтанып, профилактикалық медициналық тексерулерден уақытылы өтіп, ауырғаннан ауырмаудың алдын алуға тырысқан жөн. Жамбыл телеарнасынан берілетін Жамбыл облыстық денсаулық сақтау басқармасының ұлт саулығы хабары өздеріңізден медицина саласындағы ой-пікірлеріңізді, шешімін таппаған мәселелер жөнінде сұрақтарыңызды, ұсыныс пікірлеріңізді күтеді. Біздің байланыс телефонымыз 45 14 52. Эфирде келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар.